Жанна Орынбасарова да. Отандық өнер жұлдыздары арасында келісті келбетті, мінсіз мүсініме дараланып жүрген жандардың бірі. Елуді еңсерген әнші өзінің сұлулық құпиясымен бөлісті. Одан бөлек бекешті бәз біреулер ренжітіп жүрген көрінеді. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Жаз жанрында өлете ән салып жүрген Жанна Орынбасарова көзтардар көркімен көпшіліктің талқысына жетісетін жандардың бірі. Елудің серген өнерпаз әйел әрдайым әсем көрінудің өзіндік сырымен бөлісті. Әншінің сөзінше сұлу болудың құпиясы қарапайым. Әйел адамның менің ойымша ішкі дүниесінің қалай өзін сезінетінін, жан-жаққа, адамдарға қарап өзіңді-өзің жылы лебізбен қарасаң, өзіңді-өзің күтіп жүрсең, менің ойымша ондай ешқандай құпия жоқ. Әр адам, әр әйел өзін-өзі жақсы күтсе, мен сияқты әдемі болып жүре береді деп білемін. Одан бөлек әнші уақытысында демалып тұрудың маңызды екенін алға тартады. Жұмыс ешқайда қашпайды деген ол, жыл сайын шетел асып, күнделікті күйбең тіршіліктен тынығуға тырысады. Демалу деген дұрыс негізі. Өйткені адам осы өмірге жұмыс жасау үшін жаралған жоқ. Ол адам өзін-өзі бақытты сезінуге келді деп ойлаймын. Сондықтан жұмыс әрине керек, бірақ ол шабытпен бірге келу керек. Айналасына мейлінше зиянын тигізбеуге тырысса да, әншінің өмірінде ауыр сөздермен көңіліне кірбін келтіретін жандар да жүздеседі екен. Жанна Орынбасарованың оларға айтары бір. Ешбір адам маған бірдеңе деп сөйлеп жазуға ешқандай құқысы жоқ. Менің демалғаным, менің сахнаға шыққан ол менің өзімнің жетістігім, өзімнің сол жолым. Сондықтан әркім өзінің жолымен жүрсінші.